Мен сіздерге бүгін дейтін күшті зор няня дайындап қойдым, керемет. Мен, иә, бүгін бүгін тағы да базар жаққа баруым керек. Постоянно бір жаққа барып келіп тұрамын ғой, командировкаға барамын, жұмыстарым бар, иә. Қайдан екен бұл? Алдында қайтадан келген няня емес па? Жоқ, алдында сендерге, иә, ол няня деген қорлады ма, ұрысты да, бірдеңе болды да. Осы Бүгін- ұйықтап, үй тонап кетті ғой. Иә, соны айтамын, ондай няня керек емес енді. Мен сіздерге күшті, кәдімгідей андай қымбат няня алып келдім бүгін. Күшті нелері бар екен, алған сыйлықтары бар екен, грамоталары бар екен, бәрін көрсетті маған Ватсаптан жіберіп. Сондай няня алып келдім, бірақ өзіммен танысқан жоқпын әлі. А? Саламатсыздар ма? О, міне, келді. Бұл уақытында келген няня, молодец. Қалай, қандай няня? Сендер вообще няня ұнамайды екен бір. Түрін қарамашы, достар. Не ғой? Зомби ғой, зомби. Қалай зомби? Боянып алған сияқты ғой өзі Жоқ, ғой. алдында Инжу зомби болып кетті, дәл сол сияқты тұр ғой. Жоқ, мен красавицамын. Сіздерге солай Инжу көрініп саған тұрған зомби шығар. болып кетті ғой, Инжу. Иә. Жоқ. Соған ұқсайды ғой ол. Бісміллә. Жоқ, жоқ, мен деген ондай емеспін. Әдемі, күшті красавица, күшті мұғалім боламын. Еще сіздерге өзімнің, менің дипломдарым бар, қараңдаршы, мә. Қандай диплом? Мен деген күшті баққанмын. Няняға кәдімгі первый, бірінші орын алған. Мә, сен де қара. Мә, сен де қара, мә. Мә, саған да берейін диплом. Бәрі, менде диплом үйде былай толып тұр. Мә, күшті баққаның үшін ба сонда, балдарды жақсы қарағаның үшін алдың ба? Қазақстан бойынша бірінші орын алғанмын мен деген. Міне, қараңыз. Жарыс бола ма сонда нянялардың арасында? Мемлекет. Мемлекеттік кәдімгідей неден алғанмын ғой. Үйде деген дипломдарым бәрі толып жатыр, алып келе алмаймын просто. Иә, Мә, еще қараңдар. кітаптарың бар да, Міне, балдарды балдарға оқытып. қазір мен кітап оқытамын. Мұғалімсің ба өзі? Бұрын мұғалім болғанмын ғой мен деген. Иә, бұрын мұғалім болғанмын. Бәрі дұрыс. Школда жасадыңыз ба? Садикте жасадым, школда. Е, алдында бір няня келіп алып, школда жасадым, школда жасадым, қайда жасайсың десем, қырауылшық болып жасаған екен. Ондай емес па, Ақан? Қырауылшық болған жоқпын мен, А. кәдімгі сабақ бердім ғой мектепте. Алдындағы няня ма? Иә, садикте Еще менде деген мынандай витаминдер бар, қазір балдарға витамин беремін. Е, өзіңіз көріңізші, ана, өзіңіз ба? Өзіңіз көріңіз. Жоқ, қазір мен, міне, қара. Ей, няняға өйтіп сөйлемеңдер. Міне. Ол үлкен адам ғой, үлкен кісі. Иә, витамин өзіме шаштым, көрдіңдер ма? Дым неште ғой витаминдер ол деген. Ал кеттік, сіздер уайымдамаңыз, бара беріңіз, балаларыңызды тастай беріңіз бізге. Онда мына няняға сені тапсыруға болады екен. Қаншама грамоталары бар, алғыс хаттар алған. Кәдімгі мемлекеттен, кәдімгі дұрыс алған, дұрыс няня екен. Уайымдамаңыз, жүре беріңіз, уайымдамаңыз. Неше сағатқа барасыз? Ол сағатын білмеймін, әйтеуір келетін уақытта келемін, бірақ балдарды қарап қоясыздар. Жарайды, онда сау болыңыз, иә, жақсылап қараңыз, алдында нянядай сияқты болмаңызшы тек. Қаншама ақшам кетті бәріне бірдей. Жоқ, жоқ, Шашылып. уайымдамаңыз, Болды, уайымдамаңыз. болды, жақсы. Кеттім. Кітаптарын салып алайын. Әкеліңдер, балдар, мен дипломымды. Ертең тағы да балаларға, басқа балаларға барғанда көрсетемін ғой, үйлеріне барғанда. Так, кеттік енді. Иә, Әкелерің, қараймыз. әкелерің кетті. Енді біз ана жаққа барып отырып, күшті әңгіме айтып, сабақ оқиық, жүріңдер. Ал, балалар, ағаларың кетті. Енді маған жақын отырыңдар. Менен дым қорықпаңдар. Мен балаларды жақсы көремін. Ей, неге күлесің? Қорқып отқан жоқсың ба? Міне, мына кішкентай қыз дым қорықпайды екен. Күшті екен. Мені білесіңдер ма, сендер деген бүткіл Қазақстан маған көп ақша төлейді. Иә, көп ақша төлейді. Сендердің әкелерің де маған көп ақша төледі, Каспий Голдқа лақтырды. Қанша? Ой, сан жоқ, білмеймін, айтпай ақ қояйын, көп былай төледі ақша деген. Сондықтан да менен қорықпаңдар дым. Ешқандай. Қорқып отқан жоқсың ба? А, сен математиканы күшті біледі дейді ғой. А? Солай ма? Мен, міне, математика алып келдім саған. Сен таблица айта аласың ба? Маған бестің таблицасын айтшы. Бес бірім бес, бес екім 10, бес үшім 15, бес Ей! төртім 20, бес Мә, мынау бесім күшті айтады жиырма екен. бес, Болды, бес болды, алтым болды, болды, 30. болды, болды, күшті айтады екен. Барлық жерін білесің, иә? Жетіні де білесің ба? Жеті. Жеті бірім жеті, жеті екім 14. Так, сен, қыз, атың кім еді? Інжу. Інжу, атың күшті екен. Сен затты білесің, жаратылыстануды жақсы білесің ба? А, қандай ел жақсы көресің вообще? Мына жаратылыстанудан не, қандай саған ұнайды, қай ел ұнайды? Қай жаққа барғанды жақсы көресің? Жалпы өзің қыдырған жақсы көретін сияқтысың ғой осы. Қыдырып жүргенді, да? Қандай ел ұнайды саған? Шетел, шетелдер. Иә, қай жаққа, шетелдің қайсысы? Дубай, Египет. Е, Дубай, Египет дейді. Ух ты. Ал мына кішкентай қыз, атың кім? Айзере. Сен нешедесің? Алты. Алтыда екен. Ух ты. Так, бұл қыздан не сұрасам болады? Сен күшті тақпақ айтып берші маған. Айта аласың ба? Қайтып берші. Әжептәуір. Өзің мені өсірген айналайын ағажым, тентек болсаң кешірген, сөйледің бе ағажым. Молодец өзі. Мә, күшті екен, құтақандай болып жаттау айтады екен. Өзі күшті. Садикке барасың ба? Математика жақсы білесің ба, білмейсің ба? Математика әлі білмейді бұлар. Так, достар, менің деген бар ғой. Жалпы балалар, қорықпаңдар сендер. Что-то менен қорқып отқан сияқтысыңдар ғой сендер. Жоқ. Қорықпайсыңдар ма? Жоқ. Жаңа мен келе жатқанда бар ғой, бір ана көршінің несін көріп қалып едім. Күшті, мен бар ғой, ми жегім келіп отыр, ми. Қойдың миы ма? Иә, тамақ жегім келіп отыр. Қойдың ба? Қарным ашып отыр. Қойдың миы ма, адам миы ма? Адамның миын жегім келеді. Жүйе миы. Кімсіз демекші? Ну, зомби точно. Қасым жақын болып тұрмын. Жоқ, жоқ. Кетейін. Қорықпаңдар, қорықпаңдар. Бері қарай жақындап отыр. Тек қана дүкеннен алып келсеңдер, адамның Қой, миын дүкенде тауып сатпайды алып ғой. келсеңдер, Адам миын күшті, дүкенде молодец сатпайды. болады. Әкеліңдер, а то мен Дүкенде. Ал мен шаршадым. Енді кішкене жатып демалуым керек. Сендер маған манағы миды тауып алып келіңдер, адамның миын. Ми несі? Білмеймін. Е, бізді қорқыта берме. Миды Ана дипломдар өтірік екен. Не бар? Сындырып тастаймын дипломдарымды. Қояйын. Дипломмен шаруаларың болмасын. Мен оны көрсетіп жүрген дипломдарым ғой елге, балалар. Мен біз деген миды қайдан табамыз? Білмеймін. Миды алып келіңдер, болмаса қан алып келіңдер, а то сендердің қандарыңды ішемін. Өзің қан құйып қойып білемін. Алып келіңдер. Білмеймін, көршіден алып келесіңдер ме, әкеліңдер. Демала тұрайыншы кішкене. Қан болмаса да, осыны қан деп апарайық. Беріп апарайық та. Е. Өйстіп алдыға апарайық. Ей, оған су алып барамыз ба? Да, су алып барайық, давай, су құйып бер. Байтыршы. Сен ағасына құмырсқа ма, балапан ба? Е, бағана менде ана няня деген қорқып тұрмын. Сол ғой, мен де қорқып отырмын. Ана деген что-то зомби бар. Саған қорқ, сен де қорқып тұрсың ба? Жоқ, ол Мен няня жуырып күшті ғой. Қорқынышты ғой. Ей, жаман Саған ғой ұнап тұр ол ма? не? Иә. Е, ол сені не істеп жоқ қой, дәріні шашып, сен де сен де зомби болып кеткен жоқсың ба? Айзереге ұнаған ғой ертегі айтқасын. Е, няня апарайық, жүр, кеттік. Қорқасың ба? Ештеңе қорықпай жүр. Мына. Я не. Мына қан. Мына. Мынау көршінің қаны сияқты ғой иісі, а? Иә, иә. Иә. Шын ба? Иә. Қой, жоқ болмас па? Қандай керемет. Жібер. Жоқ, жеңдер. жоқ, жоқ. Ей, жесеңдерші. Жоқ. Тәтті. Жоқ. Ой. А, күшті, дәмін көрші, дәмін көрші. Ой, мыналарда аппетит жоқ па, немене? Күшті ғой мынау деген су. Қандай керемет, дәмі күшті. Маған деген адамның миын жеген ұнайды. Ей, Одан кейін қанын ішкен ұнайды. Осылай сорып. қашу керек сияқты ғой, что-то. Ей, қорықпаңдар. Маған просто жеген ұнайды. Ол сендерге зияным жоқ менің. Мен ешқандай зияным жоқ сендерге. Күшті, дәмді, просто жегім келеді мен. Бүгін ұйықтамайтын болдым. Жоқ, қорықпаңдар. Келіп, келіп отырыңдар. Әңгіме айтайық, отырыңдар. Дәмі керемет екен, күшті екен. Тәтті екен. Рахмет. Апарып тастайсың ба? Дәмін жеп көрші, жеп көрші. Шаршаған шығарсыңдар. Мына бала күшті, күшті қыз екен, өзі бар ғой. Алып кетемін ғой деймін осы зомбилардың әлеміне. Ей, не? Бұл а, сен емес, сен емес, бұл мана басы керек, миы керек бұл қыздың. Ал давайте, достар, қорықпаңдар, қорықпаңдар, балалар. Келіңдер, жақын отырыңдар, демалайық. Мен бар ғой, қарным тойғаннан кейін ұйқым келетін әдетім бар. Давайте ұйықтап демалайық, келің. Сен былай жат, мына көрпеге қисайып. Сен былай жат, мына жерге екеуің қисайып жатыңдар. Сыйсыңдар, иә? Мен өйстіп орталарында сендерге нетейін, ұйықтатайын сендерге. Ана не айтайын, ертегі айтып берейін. Ұйықтаңдар сендер, келіп жатып демалыңдар. Демала отырып жатып демалыңдар. Сосын аға әкелерің келеді, оған шейін ұйықтап Қой, сіз алыңдар. ұйықтамайсыз ба? Жоқ, жоқ, мен ұйықтаймын қазір, сендерді ұйықтатып, ертегі айтып берейін. Бір күні кемпір мен шал болыпты. Ұйықтай қойыңдар, балалар. Тым тынышталып, міне, ұйықтап жатыр, достар. Балалар ұйықтап қалыпты. Мен қазір бұларға зомби қылып жіберетін дәмді сеуіп кетейін. Зомби болып кетемін. Аузы ашылып жатса, тіпті жақсы болады. Зомби боласыңдар енді сендер. Үшеуі соқпай болады енді. Жата берсін, ұйықтасын, әкелері келгенше қашып кетейін. Дипломдарымды жинап сатып кетейін. А, дипломдарымды алайын да қашайын. Ештеңемді ұмытқан жоқпын ба? Чао.